Алаяқтардың арбауынан абай бол. Алаяқтық ол бөтеннің мүлкін жымқыру немесе алдау, сенімді теріс пайдалану жолымен бөтен мүлікке құқықты иемдену. Қазіргі таңда ғаламтор арқылы жасалатын алаяқтық ең көп тараған қылмыс түрлерінің бірі болып отыр. Көп жағдайда алаяқтар адамдарды тауар сатып аларда, еңбекке орналастыру, несиелік қарыз алу, пәтер жалдау, бағалы сыйлықтар ойнату арқылы сылтаулармен алдап жатады. Алаяқтардың құрбаны болмау үшін кез келген ақпараттың анық-қанығына көз жеткізбей, ешқандай әрекетке бармау керек. Достарыңыздан әлеуметтік желі арқылы алған хабарламалардың өзіне сенбеу керек. Себебі аккаунттар бұзылған болуы да ықтимал. Жеке мәліметтерді ешкіммен бөліспей сақтау керек. Егерде күмәнді ресурстарда сізден жеке мәліметтерді енгізуді сұраса, келіспеңіз. Себебі тәжірибелі алаяқтар аз ғана ақпараттың өзінің кәдесіне пайдаланып кетуі мүмкін. Сізге таныс емес нөмірлерден келген хабарламаларға назар аудармаңыз. Кез келген мессенджерлерден келген ссылкаларды жөн-жосықсыз аша беру де дұрыс емес. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190 бабында алаяқтық бойынша жаза мөлшері көрсетілген. Жоғарыда көрсетілген кодекстің 190 бабының бірінші бөлігіне сай, мүлкі тәркіленіп, 1000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 600 сағатқа дейінгі мерзімде қоғамдық жұмыстарға тартуға, не 2 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Екінші бөлікке сай, қылмыстық құқық бұзушылық жасаса, мүлкі тәркіленіп, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан 3 жылға дейінгі мерзімге айыра отырып, немесе онсыз 4000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 1000 сағатқа дейінгі мерзімде қоғамдық жұмыстарға тартуға, не 4 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Үшінші және төртінші бөліктерге сай, мүлкі тәркіленіп, 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға, ал екінші тармақта көзделген жағдайларда мүлкі тәркіленіп, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан өмір бойына айыра отырып, жымқырылған мүліктің 10 еселенгеннен 20 еселенгенге дейінгі мөлшерінде айыппұл салуға, не 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға, мүлкі тәркіленіп, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе бір қызметпен айналысу құқығынан өмір бойына айыра отырып, немесе онсыз 5 жылдан 10 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығынан айыруға жазаланады. Ғаламтордағы алаяқтық туралы бүгінде мамандар көптеп жазып та, айтып та жүр. Технологиялардың дамуымен Қазақстанда интернет алаяқтық күрделенді. Соңғы уақытта дропперлердің қатысуымен жасалатын схемалар жиілеп барады. Дропперлер бұл ұрланған ақшаны қолма-қол жасауға немесе аударуға көмектесетін адамдар. Олар кейде бұл рөлін біле тұра орындайды, бірақ көп жағдайда сансыз схеманың бөлігін екендігін түсінбейді. Алаяқтардың тұзағына түсетін көбінесе егде жастағы адамдар. Олардың көбінесе мұндай жағдайда қайда баруға, не істеу керектігін білмейді. Десек те санын соғып қалушылар да қатары азаймай отыр. Сол себепті тұрғындарға әр нәрсеге мұқият қарауын ескертеміз. Искакова, Жаңақала аудандық соттар әкімшісінің басшысы.